Kazakistan öneri bizden neyizi jalpı Evropada öner Leonardo da Vinci, Michelangelo sonun arğırap sujaktan bastaldı deyip айтып атамыз ғой. Негіз мен ойлаймын, біздің суретшілік бағыт осы Қазақстан, Орта Азияның сақ дәуірінде ары басталған деп ойлаймын. Бүткен себебі, мысалы, алтын адамды көрген кезімізде, алтын адамның үстіндегі әр детальді сол суретші ойлап тапқан. Ал ол жай адам ойлап талпайды, мысалы, мен ойлаймын, сол алтын адамды үстіндегі көркем дүниелерді жасаған кісі ең бірінші суретші деп ойлаймын. Өйткені оны стилизовать етіп аңдарды ол өте үлкен ғылыми философиялық мағынасы бар дүниеге жасаған. Үлкен талғам болу керек мұрал салу үшін. Өйткені бұл жұмыс тек өзінің үйіне ілініп қоятын нәрсе емес. Бүкіл халыққа арналған жұмыс. Бүкіл халық көреді. Сол үшін де бір жағы ол қиын біз үшін творчестволық жағынан.
Топовика. Поэтому не знаю, может потом все равно это класс. UNESCO'dan алган еңбек жаңа нелерім бар, наградаларым бар. Содан кейін тәуелсіздік күндеріне байланысты жаңағыдай көптеген жаңағыдай шараларға қатысып, солардан жүлделерім бар. Енді оны бала кезден осы салада жүргеннен кейін әйтеуір Абай атамыз айтқандай, өнерге әркімнің барқ таласы деп айтады ғой. Соған байланысты әйтеуір біз бірдеңені жаңағыдай бір не істедім деп айта алмаймын, бірақ ізденістемін, өмір бойы ізденістемін. Бізде сол суретшілік бағыт осы жасаймыз, осыны кейінгі бізден келе жатқан жас ұрпақтар көреді, мүмкін содан әсер алып, мүмкін содан бір ары қарап осы бір картинаның өзінен бір басқа ғылымдарды ашуы мүмкін деп ойлаймын. Потом там есть еще один урок про анимацию, он вам чуть больше подойдет, чем другим, потому что вы именно хотели какие-то анимации, да. Но я, получается, там не делала. Это просто я рассказываю. Каждый слой был более сложный. Вы можете дома нарисовать.
сюжет көп. Батырлар жырынан алсақ та, сонау сақ ғұн кейінгі мына түркі заманынан алсақ та, бізде ата-бабаларымыз тасқа таңбалап, мысалы өнерді қалдырып кетті. Соны біз источник дейміз ғой, былайша айтқанда, сол источниктен алып отырмыз керек. Қай мемлекетке барсақ та, суретшілер өзінің жаңағы тарихын содан бастап жаңа сурет бастайды, мысалы өзінің елінде болып жатқан оқиғалар жайлы. Мысалы бізде де сол өнер, бізде де суретшілер біздің Қазақстанымыздағы мысалы сол қандай сюжеттер бар, қандай көркем әдебиеттер бар, соған байланысты болады деп ойлаймын дүниелердің бәрі. Жалпы осы біздің айырмашылығымыз басқа мемлекеттен. Мысалы құрақ көрпелер арқылы, содан кейін біздің даламыздың өзі, осы Орта Азияның түсі өзгеше ол. Мысалы бізде сары түстер көп, қоңыр түстер көп. Мысалы ол бұрында жаңағы мақал мәтелдерге қосылған, мысалы қоңыр түс, сары түс қазақтарға осы түстер жақын деп. Жасыл түстер мысалы, сол жалпы талама сол түстерді аламыз біз. Біздің басты қиындығы, бізде живописьта кескіндемеде үйреткенде бізде жалпы сурет салған кезде қарапайымдылық қалып келу, қарапайымдылықты үйретті. Ал бояқта не құрылым, сен майда заттарды саласың, сол екі гранды ұстау бізге қиын болды да. Қазіргі таңда енді біздің ойымызша жаңағы екеуін біріктіру, микс, жаңағы қарапайымдылықта фоновый жақтарда қолдан бастапқы ана түпкі нәрселерді көрсету, бұл жерде көздеп отырмыз.
араластыру, мына бөлме кескиндеме жейпсті, граффитиді бөлек бөлмейтінде қылып. Енді соның өзі, мысалға біз байқамаймыз, мына сырттан көргендер айтып жатады, сендердің мына өздерінің стильдерің деп айтып жатады ғой, сол оқығандарын көрініп тұрады деп. Ол қуантады әрине. Балондармен сурет салған кезде ең маңызды нәрселердің бірі ол кэп. Яғни осы кэп арқылы біз балоннан шыққан красканың қалыңдығын түзейміз десек те болады. Енді мысалға мынау жіңішке, жіңішке бір 0.4 бүтін сантиметр сондай болып шығады. Сондай-ақ маркерлар бар. Кейбір суретшілер жұмыстарда да маркер қолданады. Бірақ енді біз миксовать ететін болғаннан кейін кейде қолдануымыз мүмкін, мысалы сквизер деп аталады. Ішіне краска құйылады. Соны бүтіп бастан кезде мына жақтан краска шығып, соны сынаға жағамыз деген сияқты. Ол тегинг деп аталады граффити тілмен. Сондай-ақ мен каллиграфиямен айналысам. Ол үшін мысалы мынандай маркерлар қолданылады. Это плод. Мысалы менде де мына жерде картиналар бар. Мен егер мына картинамызды алатын болсақ, мысалы FM деген жұмыс. Мысалы біз радионы күніге тыңдаймыз, тыңдағанды жақсы көреміз, бірақ неге сол радиоға біз құрмет көрсетіп, мысалы жұмыс жасамасқа. Мысалы мынау FM деген жұмыс, бізде радиодан ақпараттар тыңдаймыз. Гаджет дейміз ғой мысалы, ақпарат. Қазір телефонды тыңдаймыз, телефон қараймыз мысалы. Телефонға да арналған жұмыстар бар. Енді мен мынау радионың құрметіне осындай бір өте үлкен жаңағыдай жақсы нәрселерді, жаман нәрселерді біз аламыз бірақ. Ол былайша адам айтқанда адамның басы антенна ғой. Жақсы информацияларда, нашар информацияларда бізде болады. Бірақ соның жақсысын теріп алу керек. Ізденісте болу керек, әрдайым ізденісте болу керек, еңбек ете беру керек. Әртүрлі сын пікір, сыни пікірлер болады мысалы. Бұл сын болмаса, мысалы Леонардо да Винчи мен Микеланджело осы өнерде бір-бірімен жаңа конкурент дейді ғой, конкурент емес, бірақ өнер жарыс дейді бұл. Сол жарыстан туындайды, жақсы дүниелер туындайды. Thank you.
алда алган үлкен максатыбыз бар биздин. Ол осы өнерimizді, осы стрит-артты шетелге шығару. Өзіміздің стиліміз бар. Осы қазақи, осы заманауи өнерді микс қып алып келген стиліміз бар. Соны шетелге көрсету мақсатымыз біздің. Сол біз үшін үлкен мотивация. Қазір интернеттің дамыған уақытында, мысалға Алматыда салбақ әлемге танымал болуға болады. Мысалы, мен еске алатын болсам, ең бірінші мотивациялардың бірі, мысалы, түрткі болған осы нәрсеге. Біз кезінде осы 7-8 жыл бұрын ба, қашан, не, Сайрандағы мұрал салдық қой. Өзіміз бүкіл бояуларды жинап, бірек жыл бойы осы баллончиктерді жинап, үлкен сурет салған болатынбыз өзіміздің қаражатымызға. Сол жұмысты кейін бір шетелдік сайттарға қойып, жазған болатын. Борат, Борат дейсіңдер, ал Қазақстанда осындай әдемі өнер бар дейді. Осындай мықты суретшілер бар дейді. Сол маған өте қатты әсер етті. Мен өз елімді сүйем, өз туған жерімді сүйем. Ол жан жануарға да тән дүниеде болем. Мысалы, үйрек екеш, үйректе өзінің шалшық суын айналып ұшып келіп қайтып соған қонып сода, лайқа болса да жуынап сода. Ал мен өзімнің елімді, туған жерімді сүймесем мұндай туындылар туындамайды. Мен шетелде бір екі айдай болсам, өзімнің елімді қатты сағынам, достарымды сағынам, бұл жердегі суретшілер, бауырларымды сағынам. Осы елде болып жатқан оқиғаларды өз көзіммен көруге асығамын.